Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы келісім шартқа қол қойылғанына биыл 5 жыл. Іргелі ұйымға мүше елдер бүгінде дамыған экономикасы берік мемлекеттер тізімінде. Елбасының идеясымен құрылған одаққа қазір батыстың өзі қызығушылықпен қарайды. Әрине, бар болғаны 5 жыл ішінде сауда-саттықты жандандырдық, құқықтық базаны қалыптастырдық, бірлескен әлеуметтік экономикалық инвестициялық жобаларды жүзеге асырдық. Атқарылған іс аз емес, ал жоспарлағанымыз одан да көп. Ассалому алейкум, эфирдегі өзектінің кезекті санына осы тақырып арқау болмақ. Одаққа мүше Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь пен Армения арасындағы тауар айналымы тек былтырдың өзінде 17% артқан. Биылғы алғашқы 90-да сауда-саттық көлемі 4,4 миллиард долларды құрады. Тек қазақстандық экспорт көлемі 1 миллиард доллардан асты. 2025 жылға дейінгі межеде айқын, атап айтсақ, газ, мұнай мен мұнай өнімдері және электр энергиясының ортақ кеңістігін құрып, қаржылық нарықта қалыптастыру мақсаты тұр. Әзірге одақты кеңейту көзделіп отырған жоқ, міндет 5 елдің байланысын нығайтып алу. Экономикалық алыс-берістегі кедергілерді жойып, 5 жылда толықтай ортақ нарық құру. Дегенмен қазір Қытай, Иран, Мысыр, Үндістан, Израиль, Сингапур, Сербия сынды 50-ден астам мемлекет іргелі одақпен қарым-қатынас орнатуға мүдделі. Бесел арасындағы кейбір кедергілерді жою үшін біз арнайы кітап әзірледік. Ол жерде одақтағы кей проблемалар жазылады. Соған сәйкес жол картасын әзірлеп жатырмыз. Кейбір кедергілердің болуы заңдылық. Себебі әр елдің экономикасы одақтың талаптарына сәйкестенуі қажет. Уақыт керек. Кейбір салалар бәсекеге қабілетті болмады. Тауарлар техникалық ережелерге сай келмеді. Бірақ мұның бәрі реттеледі. 2025 жылға дейін ортақ нарық толық қалыптасады деген сенімдеміз. Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай қаржы кеңістігі пайда болады. Бұл мәселе қазір қызу талқылану үстінде, өздеріңіз білетіндей, бүгінде Астана халықаралық қаржы орталығы толыққанды құрылған. Ол осы одаққа мүше мемлекеттерде қызмет ететін болады. Астана халықаралық қаржы орталығы Еуразиялық экономикалық комиссиямен белсенді диалог жүргізуде. Еуразиялық экономикалық одақ елдер алдында ортақ міндет тұр. Ол 2025 жылға қарай қаржы нарықтарын реттеу саласындағы заңнаманы үйлестіру. Астана халықаралық қаржы орталығы жаңа тәсілдер мен жаңа құралдарды тестілеу алаңына айналады деп ойлаймын. Мектеп аясында алған білім одақ елдеріне пайда келеді деп сенемін. Сондай-ақ мектеп қорытындысы одаққа қатысушы елдердегі интеграциялық дүрістерге және Астана халықаралық қаржы орталығы қызметіне жақсартулар әкеледі деп үміттенем. Тамада аумағындағы бірінші және бірегей алаң ретінде Астана халықаралық қаржы орталығы Еуразиялық экономикалық одақ қаржы нарығын дамыту үшін жаңа перспективалар ашады. Және тек Қазақстан ғана емес, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің экономикасына шетелдік инвестицияларды тарту үшін экожүйені құрат деп сенеміз. Одаққа мүше мемлекеттер қазір үшінші елдермен сауда-саттық жасасу шарттарын белгілеп жатыр. 2019-2020 жылдарға арналған экономикалық саясаттың негізгі бағыттары да айқындалды. Одақтың кеден аумағына әкелінген тауарларды қадағалау тетіктерін реттейтін бірқатар халықаралық шарттарға және Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік кодексі туралы шартқа өзгерістер енгізу туралы құжаттарға қол қойды. Айтпақшы, Ұлттық банк осы Еуразиялық экономикалық одақтың 5 жылдығына орай күмістен коллекциялық монеталар шығарды. Оның бет жағының орталық бөлігінде елтаңба бейнеленген, ал сырт жағының орталық бөлігінде Еуразиялық экономикалық одақтың ресми эмблемасы және соғылған жылым білдіретін сан бейнеленген. Эмблема айналасында Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдердің мемлекеттік туларынан композиция орналасқан. Одақтың әр бастамасына сәттілік тілей келе, біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.